Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Шымкентте халықаралық көрменің жабылу салтанаты өтті. 1995 жылдан бері әлемнің әр қаласында саяхаттап көрме өткізетін жоба бұған дейін еліміздің үш қаласында болған. Суреттер қоғамдағы әлеуметтік мәселелерді көрсетуге, сондай-ақ адам құқығы мен сөз бостандығын әспеттеуге арналған құрал ретінде атақты фотосуретшілердің туындыларын көрсетеді. World Press Photo 2018 көрмесі фотожурналистер мықтысын анықтайтын халықаралық беделді конкурс. Жыл сайын тәуелсіз сарапшылар тобы үміткерлерін ұсынған суреттерін 9 түрлі категория негізінде анықтап сараптайды. Жыл фотосуреті 2018 аталымында Роналдо Шлеметтің туындысы жеңіске жеткен. Негізі осы фото көрме 19 желтоқсаннан бастап Шымкентте болды. Күнде біздің қала тұрғындарымыз осы выставкаға келіп тұрды. Ашылуында бізде 100-ден астам адам болды. Осы күнге дейін 2000-ға жуық адамдар келіп қатысты. Біздің әр осы выставкада өзінің 8 секция бойынша конкурсқа қатысқан суретшілер, фотосуретшілер сол жерде бізде волонтерларымыз жұмыс жасады. Осы жерде негізі осы дүниежүзілік жоба біздің Қазақстанның 4 қаласында болып, енді бүгін ол Бішкекке өзінің келесі қадамын табады. Өртке оранған жігіт, ереуілге шыққан жұрт, жарылыстан жақындарын жоғалтып жылаған адамдар. Мұның барлығы да әлем фотожурналистері түсірген кадрлар. Көрме 45 елдің 100 қаласын аралаған, 125 елдің тілшілерінің фотосуреті назарға ұсынылды. 23 жылдан бері өткізіліп келе жатқан байқауға тек фотожурналистердің тың туындылары түсті. Жарысқа 2000-ға жоқ фотосуретші қатысты. Сонымен қатар ерікті түрде қатысқан белсенді жастарға сертификат табыс етілді. Фото көрмесіне келіп отырмын. Бұл жерде мен ерікті ретінде әрбір еріктілердің атындағы ротацияның жауап беріп отырдым. Сол менің артында тұрған, мысалы, Намибияның оңтүстігіндегі Галифакс аралындағы жалпы болып жатқан жағдай. Соңғы 50 жылдағы ол жақта популяцияның азаюы деген сияқты бүкіл әлемдік глобалдық проблемалар, экологиялық проблемалар, адамиятты жалпы дәрежеде қайта тәрбиелеуге жетелейтін үлкен глобалдық проблемалар алып келіп отыр. Осы World Press Photo пресса, яғни адамға жетісу мақсатында ұйымдастырылып отырған үлкен фото көрме болғандықтан, бұл жерде мен өз үлесімді қосқандықтан өте мақтан тұтамын. Соның атынан мінекей World Press Photo Нидерланд Корольдігінің атынан сертификат алып отырмыз. Бұл үлкен мектеп оқушысын жетістік деп ойлаймын. Бұл көрменің мақсаты көбінесе 18 жасқа толған адамдарды шақырдық. Өйткені бізде бұл жерде психологиялық ауытқуда мағынасында кейбір фотографиялар бар. Ол фотографияларды біз кішкентайлар көрмесін, өйткені олардың психологиялық ауытқуы болуы мүмкін дедік. Маңызы зор, ауқымы кең көрмені ұйымдастыруға Нидерланды Корольдігі елшілігінен бөлек Сорос Қазақстан қоры, Еркіндік қанаты қоғамдық қоры мұрындық болған. World Press Photo 2018 көрмесінің қаламызда өткізілуінің өзі үлкен мәртебе. Осының арқасында жергілікті мамандар көп нәрсені үйреніп, шеберлік сағаттарына қатысу мүмкіндігіне ие болды. Салтанат Рүстембек, Нұркен Жалбиев, Қабылбек Мұратұлы, Нар Ньюс.